Толықтай жарқыраған музыкамен ырғақ, ұлттық нақыш, барлығы облыстық филармония сахнасында әсем үйлесім тапқан. Бұл мәңгілік ансамблінің мерекелік тартуы. Өнерпаздар солтүстік қазақстандық көрерменге наурызға арнап әзірлеген концертін паш етті. Сахнада сұлулық пен динамика үйлесім тапқан ұлттық би қыздардың орындауында ұсынылды. Терең философиялы келесі композицияны қасқыр кейпіндегі жігіттер биледі. Кеште халықаралық хореографиялық байқаулардың лауреаты мәңгілік ансамблі ғана емес, Ольга мен Михаил Лахтиндер мектеп студиясының жас әртістері де көрермен жүрегін жаулады. Концертке филармония әртістерімен бірге өзге өнерпаздар да қатыстым. Бәрінің мақсаты бір – сүйікті көрермендеріне наурыздың шуағын сыйлау. Сегодняшний праздничный концерт посвящен первому дню. Концертімізді көктемнің шуақты мерекесі әрі берекесі тасыған наурызға арнап ұйымдастырдық. Бұл мейрам бәріміз үшін ортақ, қуаныш шаттық сыйлайтын мерекені тіліне, ұлтына қарамастан бүкіл Қазақстан халқы тойлайды. Мәңгілік ансамблінің көрермендері көп екенін залға жиналған жұртшылықтан байқауға болады. Мерекелік концерт көптің көңілінен шықты. Всегда восторг. Тамаша, мәңгіліктің бүкіл биін білемін. Әсіресе екеуі қатты ұнайды. Осында концерттен ерекше қуат аласың. Профессионально так все. Барлығы кәсіби түрде жасалған. Бидің алуан түрлілігі, бишілердің өнері, киемі бәрі көзің жауын алады. Мәңгілік ұжымы өздерінің концерттік бағдарламаларын елордалықтарға да ұсынғалы отыр. Ансамбль наурыздың 23-де Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармониясында наурызға орай жеке концерт береді. Дана Шамзина, Анастасия Кузнецова, Қазбек Арқбаев, НТРК.